алмай ма Ол халыққа? алады да кетеді. 4 ай уақыт болды, міне, осы машиналар шетелден келген көліктер қоямыз деп 4 ай уақыт, әлі жұмыс істемеген, піспеген ештеңке. Кеше халыққа, міне, халық не үшін жиналып тұр? Түсініксіз болғаннан кейін, міне, жиналып алып, қоймаймыз деп айтты, міне, нағи айтты. Қоймағаннан кейін, міне, жұмыс істеп жатқан жоқ олар. Оқып жатыр, оқып жатыр. Неге оқиды? Нағи айту керек қой, оқып жатыр. Билік Қағаздар айтып оқып берсін жатыр. жаңағы, например, ол қандай генерал, ол Алмасына отырып. Е, бізге Россияның заңын айтып жатыр. Бізге Россияның заңы, бұл жерде түк қажет жоқ. Бізге өзіміздің заңымыз бар. Бұл Россия, Армения не болады? Біздің направление қойып тастаса, анау бүйтеді. Біз неге жалтақтауымыз керек? Біз Қазақстанбыз ғой. Біз Қазақстан. Біз неге шетелден жалтақтауымыз керек? Жалтақтамауымыз керек. Халық билік еткен осы ғана. Жалтақтамай жұмыс істесін, болды, жоғары жақтағылар. Жоқ, кеше айтты ғой. Онда ондайдан болса, Евразия шықсын. Е, осы Қазақстанды қалай алдық? Осы халықтың арқасында ғана ғой адам ол. Машинасын ғана келді. Айтшы, 16 90 сіздерге алыңдар. Осы Қазақстан, осы қазақ, осы қазақ қой қырғыз, осы мемлекет ағашы. Неғып қазақ қазаққа жанашырмай кетті ата бар ғой. Я и так өлім жоқ қой, 150 000 теңге зарплатаны қалай аламыз? Өзің айтшы, мен өзім жүр, мен үйіме сенбесең жүр, мен қандай квартирада тұрамын. Мен бала шағам бар, тоже төрт баласы, үш балам бар. Жүр, кетіп барып, мен квартирама кіріп көрсең, а?